Deep breath. Қайырқын әртістер. Так, все мұғалімдер аз екен, жақсы запис болады деген ойдамын, запистен көретін шығарай әріптестеріміз. Сонымен біз сіздермен бүгін әріптестер тарихты оқытудағы соңғы концептімен танысқа отырмыз, және соңғы концептімен мақсаты, міндеттері сабақта қалай қолдану керек. Интерпретация тарихи концепті негізінде зерттеуге негізделген оқытуды жоспарлау. Яғни бұл тарих оқу бағдарламасымен таныссыздар деген ойдамын. Иә, себебі осы тарихи интерпретация ол бізге оқу бағдарламасында жақсы көрсетілген. Енді интерпретация концептісіне негізделген сабақтарды оқушылар белгілі бір тарихи оқиғаға, құбылысқа, процеске әртүрлі көзқарастарды түсіндіреді және бағалай білуі керек. Себебі осы тарихи концептілерге сәйкес оқушылар өздерінің тарихи ойлау дағдыларын дамытатын болады. Енді интерпретация оқушылардың тарихи дереккөздердің, әртүрлі дәлелдердің мазмұнын сипаттау, түсіндіру, талдау және салыстыру, өткен туралы өз қорытындыларын тұжырымдау талқысымен байланысты. Бұл жерде алдыларыңызда көрсетіп тұрғандай, жазбаша дереккөзде ұсынылған өткенді сипаттау, түсіндіру, бағалау, әртүрлі дереккөздерді оқиғалардың сипаттамаларын салыстыру болып табылады. Тек қана танысып түсініп қана қоймай, оларды салыстыру керек және бағалай алу керек. Кескіндемеде суреттер, карикатуралар ұсынылған өткенді сипаттау, түсіндіру және бағалау. Тарихи хроникада ұсынылған өткенді сипаттау, түсіндіру және бағалау. Оған деректі және көркем фильмдерде жатуы мүмкін. Және тарихи фотосуреттерде ұсынылған өткенді сипаттау, түсіндіру және бағалау. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, әртүрлі тарихи дереккөздермен және дәлелдемелермен түрлерімен жұмыс жасау кезінде оқушылар өткенді түсінудегі олардың рөлін түсінеді. Дереккөздердегі өткенді түсіндіру авторлардың сипатталған оқиғаға көзқарастары бойынша бір-бірінен ерекшелігін түсінетін болады. Яғни, тек қана түсініп қоймай, сонымен бірге бағалай да алу керек. Енді интерпретацияның бір-бірімен айырмашылығы және байланысқандай. Ол жерде қарасаңыздар, автордың көзқарасы. Оқиғаны процесті зерттеу әдісі. Интерпретация авторының мақсаты. Ол қандай сұраққа жауап іздейді. Аудитория. Бір нәрсені насихаттау дама. Таңдалған дәлелдер. Дәлелдерді алдын ала болжау арқылы таңдауға болады. Енді прогрессия қалай жүреді? Сіздермен естеріңізде, егер менің алдындағы вебинарларыма қатысқан болсаңыздар, біз әрбір тарихи концептіні 5-пен 9-шы жылдар аралығындағы прогрессиясын бірге көріп, бірге жұмыс жасайтынбыз. Енді 5-ші сыныпта өткен заманның оқиғалары әртүрлі тәсілмен көрсетілгендігін түсіну. Тарихи деректердің алуан түрлері, тастағы суреттер. 6-шы сыныпта өткен заман оқиғалары әртүрлі адамдар тарапынан әрқилы етіп көрсетілетіндігін сипаттау. 7-ші сыныпта өткен оқиғаларға қатысты адамдардың түрлі пікірлерін орын алу себептерін келтіру және бұл пікірлерді сипаттау болып табылады. 8-ші сыныпта неліктен адамдар өздерінің мақсаттары мен дәлелдерін ескере отырып өткеннің әртүрлі түсініктерін жасағанын түсіндіріңіздер. 9-шы сыныпта белгілі оқиға немесе жеке тұлға туралы негізделген қорытынды жасау үшін олардың маңыздылығы туралы әртүрлі түсіндірулер мен пайымдауларды талдайды. Яғни интерпретация концептісі осындай дағдылар негізінде прогрессия жасайды. 5-ші сыныпта түсіну, әртүрлі деректермен жұмыс жасау,
алтыншы сыныпта олардың көрсетілгендерін сипаттап беру, жетінші сыныпта пікірлерді сипаттау, иә, сегізінші сыныпта оның түсіндірмені жасаған өздері түсіндіріп беру және тоғызыншы сыныпта пайымдауларды жасап оны талдай алуы. Яғни әрбір сынып сайын бұл да күрделеніп отырады, иә, яғни спиральды қағидаты бұл концептіде сақталынған болып табылады. Енді интерпретация концепциясы бойынша тапсырмалардың үлгілері қандай? Түп деректер немесе қосалқы деректердегі дәлелдерге сүйене отырып өткен замандағы біреудің көзқарас тұрғысынан хат жазыңыз, күнделікке жазба жасаңыз, постер салыңыз, белгілі бір оқиғаға бір біріне қарама қарсы немесе екі түрлі көзқарастарды ұсынатын жазбаша дерек көздері немесе суреттер, кескіндеме салыстырыңыз, олардың айырмашылықтарын түсіндіріңіз. Тарихи контекст туралы дәлелдемелер мен түсініктерді қолдана отырып адамдар неге басқаша әрекет етті деген сұрақтарға жауап беріңіз. Тіпті өткен заманда адамдардың әрекеттері, иә, қандай болды, түсініксіз немесе басқаша болып көрінсе де біз олардың орнында не істер едік, немесе мен өзім қандай әрекет жасар едім, немесе ойлаушы едік деп оқушылар осы сұрақтарға жауап берсе, иә, яғни осындай тапсырма үлгілері арқылы сіздер интерпретация концепциясын оқушыларға жұмыс жасататын болсаңыз, оқушылар жаңағы прогрессия бойынша жұмыс жасайтын болады. Бұл сұрақтың үлгілері қандай? Ол жерде бірнеше сұрақтың үлгілерін біз жазып отырмыз, сіздер таныссын және де өздеріңіз сабақ барысында қолдануға болады деген. Бірінші, неліктен бұл адам? Адамдар осылай әрекеттене ме? Бұл адам, адамдар қандай сезімдерді сезінуі мүмкін? Яғни осы сұраққа жауап бере отырып, оқушы ойланады, өзінің ойын пайымдайды, интерпретация жасау арқылы жауап береді. Бұл шешім қандай тарихи контекстке қабылданды? Елестетіп көріңізші, егер сіз осындай жағдайда тап болсаңыз, бұл қоғамның, халықтың басым сенімдер, құндылықтары қандай болды? Өзіңіз осы адамның орнында елестетіп көріңіз, сіз сол тарихи жағдайға қалай қарайтын едіңіз? Яғни бұл жердегі берілген сұрақтардың барлығын қарасаңыздар, оқушыны сол ситуацияға, сол жағдайға кіріктіру арқылы қандай әрекет жасайды, қандай ойда болады, яғни тарихи ойлауын дамыту үшін, яғни сол жағдайды шешу үшін өзінің сол жағдайға қойып көру ұсынылады. Сол арқылы оқушы интерпретация жасап түсіндіреді, сипаттайды, көрсетеді және бағалайды, иә. Бұл адам немесе топтың осы оқиғаға реакциясы қандай болды? Түсіндіріңіз, неге олар олай істеді? Ол кезде тағы қандай мүмкіндіктер болды? Осы уақытта шешім қабылдауда қандай факторлар маңызды деп саналады? Бұл адам жеке тұлға ретінде емес, топтың өкілі ретінде әрекет етті ме? Яғни топты анықтаңыз, дейді. Сол кезде бұл топ басқа топтарға тең болды ма? Адамдар неліктен солай әрекет еткенін түсінуге тырысқанда біз нені назарға алуымыз керек? Қазіргі уақытта орын алмаған сол тарихи кезеңде және сол тарихи контекстінде кез келген құндылықтар немесе әсерлерді анықтаңыздар. Яғни әріптестер, осы сұрақтар арқылы біз өзіміздің сабағымыздағы интерпретация сәйкес оқушылардың ойлау дағдыларын дамытуды қарастырып отырмыз. Бұл сұрақтар әрине сіздерге жай үлгі ретінде көрсетілген, сіздер басқа сұрақтарды да қоя аласыздар, басқа жағынан да қоя аласыздар, иә, немесе тақырыпқа сәйкес бұл сұрақтар мүмкін келмеуі де мүмкін, сондықтан бұл үлгі ретінде сіздерге беріліп отыр. Енді мына жерде сіздер қарасаңыздар, интерпретация концепциясы бойынша тапсырмалар құруға арналған тәсілдердің үлгілері, иә, әдіс тәсілдер. Мысалы, хип формуласы. Тарихи контекст, қандай ахуал болды, қандай жағдай болды, ол жерде қандай мақсатта аудитория болды, автордың көзқарасы қандай болды, автордың мақсаты қандай болды. Яғни белгілі бір мәтінге сәйкес оқушы осы хип формуласын толтыру арқылы интерпретация жасайды. Автордың көзқарасы не болды, не айтқысы келді, деген нені жеткізгісі келді. Яғни осы сұрақтарға жауап бере отырып оқушы тарихи деректермен, тарихи дәлелдермен жұмыс жасай отырып өзінің пайымдауын, интерпретациясын келтіретін болады. Мысалға мына жерге қарасаңыздар, хип формула бойынша дереккөз сұрақтарына жауап береді. Мысалы, дереккөздің тарихи мәнмәтіні. Осы дереккөзді кім жазды? Олардың авторлары туралы не білесіз? Аталған дереккөздер қанша және қай жерде жазылған? Неліктен олар жазылған? Олар қай осы аудитория туралы не білесіз? Одан кейін классификациясы, иә, дереккөздің. Олар қандай дереккөздер түріне жатады? Мұнда дереккөздердің ерекшелігі қандай? Дереккөзді түсіну. Мәтіндерден қандай негізгі сөздерді бөлуге болады? Олар нені білдіреді?
авторлар қандай ой білдіргісі келді, автор өз қорытындыларын қолдау үшін қандай дәлелдер келтіреді, осы дәлелдер негізінде қандай болжамдар пайда болады. Яғни бұл дереккөздерді түсіну бойынша, иә, және дереккөзді бағалау. Осы кезең үшін осындай құжаттар қаншалықты типтік болып табылады, мұнда дереккөздің қаншалықты кең таралған. Яғни хип формуласын толтыру арқылы оқушы берілген тақырып бойынша терең ойлауға, сол жағдайды шешуге, сол жерде болуға тырысып көреді, өзін қойып көреді. Және де автор сол дереккөз арқылы бізге не жеткізгісі келді, оның мақсаты қандай болды, сол арқылы интерпретация жасау дағдылары дамиды. Енді мына жерде қарасаңыздар, контекст, бұл құжатта жасалған кезде не болды, авторы кім, бұл интерпретация қалай әсер етеді, мақсат, неге бұл құжат жасалды, автор қандай ойды жеткізгісі келді, аудитория, бұл құжатта кім оқи алады, ол кім үшін әзірленді, және дәлел, автор қандай дәлелдер келтіреді, бұл құжатты зерттейтін адамға қандай әсер етуі мүмкін. Яғни оқушыға да осы кестені беріп, берілген алынған тақырып бойынша немесе дәлел дәйектер бойынша осы кестені толтыру арқылы, осы кестедегі сұрақтар толтыру арқылы оқушыларда жұмыс жасай алатын болады. Яғни сіз оқушылардың тарихи ойлау дағдыларын дамытуға арналған бұлар. Енді мына жерде қарасақ, өткеннің құжаттар туралы дереккөзге интерпретация жасау. Бұл не? Жауап береді. Не туралы айтылған? Яғни бұл жерде не айтады, немесе анық және анық еместі көрсетеді, иә? Ол қалай және неге құрылды? Яғни мақсаты қандай болды? Мысалы, қандай ақпараттандыру қандай болды, ескерту ретінде ме, тарату ретінде ме, қорғау ретінде ме, түсіндірме қолжетімді деректер арасында қандай байланысы бар, қандай дәлелдер, нақтылар, қайсы пікірлер және олар қайсы ойдан шығарылған, иә, түсіндірме болып жатқан мәліметтің қалай әсер етеді, идеология ма, құндылық па, ұлт па, жеке тұлғаға ма, тарихи кезеңге ме. Яғни осы сұрақтарға да жауап беру арқылы, иә, оқушылар тарихи ойлау дағдыларын дамытады. Мысалы, мына жерде суретке қарайтын болсақ, көзге көрінетін ақпаратты жасырын ақпараттан ажыратыңыз. Яғни көзге көрініп тұрған ақпарат арқылы оқушы не айта алады, қандай интерпретация жасай алады. Бұл қай, мысалы, қай уақытта түсірілген фото, неге бастарына противогаз киіп алған, иә, не себепті, қай соғысқа жатады бұл, неге киді, яғни бұл суретті қай уақытқа жатқызар едіңіздер деген секілді сұрақтар арқылы оқушылардың көрінетін ақпарат, көзге көрінетін ақпарат ретінде сұрақтар қою арқылы жұмыс жасатуына болады. Мысалы, әскерлер маска киген, иә, пулеметтер қолданылды, олар жертасада соғысты, иә, яғни не себепті жертасада соғысты, неге бастарына маска киген деген секілді. Яғни жасырын ақпарат фотосуретке салынған тарихи мағына. Бұл жерде оқушыларға соғыс кезінде қолданылатын қарудың бірі және одан қорғау қарабайыр болды деп болжай алады. Бұл жаңа қару деп болжауға болады, иә, яғни газ арқылы. Оқушылар өлім жағдайлары үлкен ауқымды болғанын да болжай алады, себебі пулеметтер өте тез атуы мүмкін, сондай ақ ол оқ дәрілер сұранысқа ие болды деп болжай алуы мүмкін, иә. Оқушылар майдандағы жағдай қатал болды деп болжай алады, яғни ал байқалатын қорғаныстары жоқ деп, иә, окоптарда нашар салынған сияқты деп. Яғни оқушылар осы суретке қарай отырып өздерінің интерпретациясын жасау арқылы, көзге көрінетін ақпарат арқылы интерпретация жасап, осы кезеңді сипаттап, өздерінің ойларын айтып, не себепті бұлай болғанын және бұл картина арқылы немесе сурет арқылы бізге автор не жеткізгісі келді, осы сұрақтарға жауап беру арқылы интерпретация жасай алатын болады. Енді мына жерде қарасаңыздар, тағы да маған қандай сұрақтар қою керек, мен қандай қорытынды жасай аламын, мен не көріп тұрмын. Яғни мына суретке қарағанда оқушылар ол қай кезде болды, қандай соғыс, иә, осы суретке қарап отырып оқушы қандай тұжырым жасай алады, бұл мысалға қай кезеңге жатады. Яғни суреттер арқылы, иә, көзге көрінетін айғақтар арқылы оқушылардың жұмыс жасау дағдыларын жұмыс жасатамыз. Енді интерпретация концепция әрдайым бөлек
кездесе бермейді, ол басқа концептілермен бірге кездеседі. Ол көмесе дәлел және мазыл концептілермен бірге көмекші концепт ретінде қолданылады. Яғни, маңыздылықты интерпретация жасау арқылы, немесе дәлелді интерпретация жасау арқылы оқушылар жұмыс жасайтын болады, осындықтан бірге жүреді осы концептілермен бірге. Енді осы концептіге сәйкес тапсырмалар арқылы үнемі дағдыларды дамыту қарапайымнан күрделілігіне қарай ұйымдастырылатын прогрессия көрсетіледі. Естеріңізде болса, бағана ғана айтып өткендей, 5-ші сыныптан 9-ші сыныпқа дейін прогрессияны көрсетіп өтті. Соған сәйкес ол қарапайымнан күрделілігіне қарай жүріп өтеді. Сіздер тапсырмаларыңызда солай болуы мүмкін. Қарапайым сұрақтарда қойды бастайсыздар және күрделендіресіздер. Яғни ұсынылған әрекеттер оқушыларды ойландыратын талдау мен интерпретация дағдыларын дамуына бағытталу керек. Интерпретация концептісі Блум таксономиясын талдау, жинақтау, бағалау, зерттеу деңгейлеріне негізделгендіктен тапсырма бірден тарихи деректердің құндылықтарын анықтау мен маңыздылығына баға беруден басталмауы керек. Иә, және айтып өткендей, ол білу түсіну деңгейінен басталып, содан кейін ғана бағалау деңгейіне жоғарылатасыздар. Тапсырманың дұрыс орындалуы үшін ең алдымен тарихи оқиға немесе тарихи үдерісті деректі түсіну, екінші талдау, одан кейін бағалау арқылы жүйелікті сақтау қажет болады. Енді тарихи сананы қалыптастырудағы әсері қандай? Мұғалім концептіге негізделген оқытуды күнделікті тәжірибеде жүйелі түрде қолданатын болса, оқушының тарихи оқиғалар мен тұлғаларды бағалау, әртүрлі нұсқаларын салыстыру, тарихтың пікір талас тудыратын мәселелеріне өзінің көзқарасын білдіру, дәлелді ұсыну сияқты қабілетін дамытуға мақсаты. Яғни тарих пәнін оқытудың мақсаты тарихи сана, қазақстандық патриотизм, өзінің тарихи мен мәдениетіне құрмет, зерттеушілік ойлау, коммуникативті дағдыларын дамыту сияқты мақсат міндеттерін толыққанды жүзеге асыруына көмектеседі. Яғни бұл жерде тарихи осы интерпретация концептінің тарихи сананы қалыптастыруға осындай әсерлері бар деп айта аламын. Енді интерпретация концептісімен оқу мақсатына жетуге қатысты ескертулеріміз де бар. Әріптестер, қарап отырсаңыздар, интерпретация ұғымы тарих сабақтарын оқыту жүйесіне негізгі ұғымдардың бірі болып табылады. Осыған байланысты интерпретация концептісі оқушының тарихи анализ және түсіндіру дағдысын дамытуды көздейді. Былай қарасаңыздар, тарихи анализ және оқушының тарихи анализ және түсіндіру дағдысын дамытуда біз тарихи сананы, тарихи ойлауды қалыптастыратын бірден бір жол болып табылады. Бұл концептіде білім алушының белгілі бір оқиғаға, құбылысқа, үдеріске қатысты әртүрлі көзқарасты түсіндіріп және баға бере алу үшін Блум таксономиясын талдау, жинақтау, бағалау, зерттеу деңгейлері қолданылады. Интерпретация деген сөздің өзі тарихи талдау мен түсіндіруді қажет етеді. Яғни әртүрлі тарихи түпнұсқа және қосалқы дерек көздерді сипаттауға, талдауға, бағалауға үйретеді. Сонымен әріптестер, біз сіздермен соңғы тарихи түсінікте ретінде интерпретацияны өттік. Яғни алдыларыңызда көріп отырғандарыңыздай, біз сіздермен осы 6 тарихи концептімен жұмыс жасаған болатынбыз. Соның біріншісі дәлел, өзгеріс пен сабақтастық, себеп пен салдар, ұқсастық пен айырмашылық, маңыздылық және интерпретация немесе түсіндіру. Осы жылы біз сіздермен осы интерпретацияларды әрбір айда талдап, өздеріңіздің сабақтарыңызда қалай қолдануға болатын жайлы айтып өткен болатынбыз. Енді біз сіздермен келесі жылы 42 айынан бастап, бұйырсая білім беру бөлімімен бірлесе отырып, қандай сіздерге тақырыптарда осындай вебинарларды жүргізу керек, соны менің WhatsApp-ыма жазсаңыздар болады. Келесі жылы біз жоспарлаған кезде сіздердің қажеттіліктеріңізге қарай біз жүргізетін боламыз. Сонымен әріптестер, сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Әріптестер, сұрақ бар ма? Интерпретация концептісі бойынша, немесе басқа да осы берілген концептілер бойынша өздеріңіздің сабақтарыңызда мүмкін қолдана алмай жүрсеңіздер, немесе қолдансаңыздар да белгілі бір сұрақтар туындап жатса. Так, чатқа түсінікті әрі ұғынықты деп жазыпты әріптестеріміз.
слайдты жіберемін, егер маған жасаңыздар, немесе WhatsApp-ыма жасаңыздар, слайдты жіберемін. Ал ешкімнің телефонын керіп отырып, слайдтарыңызды жібере алмаймын. Чынара ханым, сізге көп рахмет. Өте жақсы түсіндірдіңіз. Интерпретация туралы осы ойым болған жеке қалай деп. Сонда бұл барлығымен бірге сабақтас бірге жүреді екендігін түсіндім. Жақсы түсіндіріп бердіңіз. Рахмет сізге. Көрсеткен маңыздылықпен дәлелмен көбінесе бірге жүреді. Интерпретация. Себеп оқушылардың ойлау дағдыларын дамытуға белгілі бір тақырып бойынша немесе бір белгілі бір оқиға бойынша терең ойлануына өзіндік бір сана қалыптастыруға жұмыс жасайтын концептінің бірі. Бағалауға жетелейтін концепті ғой. Рахмет, Жанар апай. Егер әріптестер сұрақтарыңыз жоқ болса, менің телефоным сіздерде бар деген ойдамын. Телефонмен хабарласаңыздар, сіздерге бұл презентацияны жіберемін. Жақсы? Жақсы, рахмет көп.